Biz bu tağırıpta ekonomist Bauırjan Ысқақовпен талқыламақпыз. Bauırjan Mırza, бизнесті салықтан босатудың не қандай да бір жеңілдіктер ұсынудың зияны бар ма? Жалпы Қазақстан бұл өз әлемдегі мына салықтық жүктемесі жағынан ең төменгі мемлекеттердің қатарына жатады. Сол тұрғыдан алып қараған кезде жалпы біздің осы бұл одан әрі қарай біз тағы да салықтық жеңілдіктер жасап, яғни бюджеттің кіріс бөлігі салықтарды түсудің мөлшерін азайтқаннан біз осы алдыға қойған негізгі басты бағытымыз мына инклюзивті экономикаға көшу. Жалпы бюджеттің кіріс бөлігін салықтардың яғни үлесін арттыруға жету қиындау бола ма деген қауіп бар. Өйткені қазірдің өзінде мынау біздің бюджеттің тапшылығының 30%-дан жуығы ол мынау ұлттық қордан бөлінетін кепілдендірілген және мақсатты трансферттер арқылы жабылып отыр. Яғни біз толыққанды өзіміздің барлық әлеуметтік мына бағдарламаларды толыққанды жүзеге асыру үшін бізде тұрақтылық керек. Ол тұрақтылық тек қана салықтардың үлесінің осы мемлекеттік бюджеттегі 85-90%-ын асырған көлемінде ғана жете аламыз. Ал бюджеттегі салық түсімінің үлесін арттыру үшін не істеу керек? Салықтан босату деген сөз ол жаңағы кәсіпорындардың әрине экономикалық жағдайына тиімді әсерін тигізеді, бірақ та негізгі біздің идеологиямыз, экономикалық модельдің негізгі бағыты бұл мемлекеттің қазірдің өзінде мынау бюджеттегі 40% шығындар әлеуметтік шығындар болып табылғандықтан, яғни біз тағы да еще қосымша мына салықтық түсімдерді азайту арқылы кәсіпорындарды дамытамыз деген бағытқа қоятын болсақ, онда біздегі алдағы уақытта мына республикалық бюджеттің өзі шығындарының орындалу-орындалмай қаупі де бар. Өйткені біздегі негізгі табыстың басым бөлігі мұнайдан түсетін табыс және де біздің доллардың бағасына тікелей байланысты болғандықтан біз егер оған қосымша жаңағы мынау салықтық түсімдерді азайту арқылы кәсіпорынды дамытамын дейтін болсақ, енді ол бір біздің енді бір тұрақты экономикалық дамуға бір болашақта өзінің кері әсерін тигізеді. Сол үшін де жалпы мынау бізде идеология, экономикалық модель дұрыс болу керек. Ол мынау өңдеуші кәсіпорындарға қарай көшіп, жалпы сол жалпы ішкі өнімдегі өңдеуші кәсіпорындардың көлемін қазіргі уақыттағыдан 3 есе, 4 есе арттыруға мүмкіндік беруіміз керек. Сол үшін де біздегі негізгі бағыт бұл осы бәсекеге қабілет тауар өндіруші кәсіпорындар сандарын көбейту керек. Олардың салықтардың өздерімен жоғарыда айтып өткендегідей қандай да бір үлкен жоғары салық төлеп жатқан жоқ қазірдің өзінде. Яғни салыстырмалы түрде басқа мемлекеттерде 3 есе, 4 есе жоғары кәсіпкерлікке салынып жатқан салықтар бар. Оның қасында біз керісінше жаңағы олардың саны арқылы, сапасы арқылы және де көлемі арқылы ұтудың жолдарын қарастыруымыз керек. Өйткені біз тек қана салықтық жеңілдіктер беріп отырып, біз ұтқанымыздан ұтыларымыз көп болады деп өзім есептеймін. Жақсы, жауабыңызға рахмет.